Numara 8-ші дәріс. Тақырыбы шешуші ағаштар. Тақырыптың негізгі жоспары шешуші ағаштың анықтамасы, шешуші ағашты құру, ақпараттылық критерийлер. Сызықтық әдістер бірқатар маңызды қасиеттерге ие. Тез үйренеді, көптеген объектілер мен белгілер мен жұмыс істеуге қабілетті, параметрлердің саны аз, оңай реттелінеді. Бірақ оларда елеулі кемшілігі бар. Олар мақсатты айнымал мен белгілер арасындағы сызықтық тәуелділіктерді ғана қалпына келтіре алады. Әрине, іріктемеге бастапқы белгілерге сызықсыз тәуелді жаңа белгілерді қосуға болады. Бірақ бұл тәсіл таза эвристикалық болып табылады. Сызықсыз түрді таңдауды талап етеді. Сондай-ақ модельдің күрделілігін белгілердің күрделілігі мен бәрібір шектейді. Мысалы, егер белгілер квадраттық болса, модель тек екінші реттің тәуелділігін қалпына келтіре алады. Бұл дәрісте біз шешуші ағаштар мен ерікті күрделіліктің сызықтық емес тәуелділіктерін қалпына келтіруге мүмкіндік беретін модельдер жиынтығына тоқталамыз. Шешім ағаштары көптеген жағдайларда шешім қабылдау процесін жақсы сипаттайды. Мысалы, клиент банкке келіп несие сұраған кезде банк қызметкері шарттарды тексере бастайды. Клиенттің жасы қаншада? Егер 18-ден аз болса, онда біз несие бермейміз. Кері жағдайда біз жалғастырамыз. Клиенттің жалақысы қандай? Егер 150 000 теңгеден аз болса, онда 3-ші қадамға өтіңіз. Кері жағдайда 4-ші қадамға көшіңіз. Клиенттің өтілі қандай? Егер 10 жылдан аз уақыт болса, онда біз несие бермейміз. Кері жағдайда береміз. Клиенттің басқа несиелері бар ма? Егер бар болса, біз бас тартамыз. Кері жағдайда береміз. Мұндай алгоритм осы сияқты басқа да шешім ағашында өте жақсы сипатталған. Бұл ішінара олардың танымалдылығын түсіндіреді. Деректерді талдау үшін шешім ағаштарын пайдалану жөніндегі алғашқы жұмыс 1960 жылдары пайда болды. Содан бері ондаған жылдар бойы оларға көп көңіл бөлінді. Өзінің интерпретациялануына және жоғары мәнерлі қабілетіне қарамастан, ағаштар өзінің дискретті құрылымына байланысты оңтайландыру үшін өте қиын. Ағашты параметрлері бойынша дифференциалауға болмайды және ең болмағанда жергілікті оптимді градиентті түсіру арқылы табуға болмайды. Оның үстіне тіпті олардың параметрлерінің саны тұрақты емес және тереңдікке ұсақтау критерийлерін және өзге де бөлшектерді таңдауға байланысты өзгеруі мүмкін. Осыған байланысты шешуші ағаштарды салудың барлық әдістері ашкөз және эвристикалық болып табылады. Бүгінгі күні шешуші ағаштар жіктеу немесе регрессияның жеке әдістері ретінде жиі пайдаланылмайды. Сонымен қатар олар өте күшті және әмбебап модельдердің бірі болып табылатын шешуші ормандар композицияларға өте жақсы біріктіріледі. Шешім ағашының анықтамасы. Бинарлық ағашты қарастырайық. Бұның әрбір шыңына функция енгізілген немесе предикат бетта винші. Бұның әрбір жапырақ шыңына болжам енгізілген си винші. Жіктеу жағдайында ықтималдылық векторын жапыраққа да беруге болады. Енді V0-ші түбірлік шыңынан басталатын және бетта V0-ші функциясының мәнін есептейтін AX-тен алгоритмін қарастырайық. Егер ол 0-ге тең болса, онда алгоритм сол жақ бағыныңқы шыңында болады. Әйтпесе 10-ға жаңа шыңдағы предикатты есептеп, солға немесе 10-ға ауысады. Процесс жапырақтың жоғарғы жағына жеткенше жалғасады. Алгоритм осы шыңға берілген класты қайтарады. Мұндай алгоритм бинарлық шешім ағашы деп аталады. Іс жүзінде көп жағдайда белгілердің бірінің мәнін табалдырықпен салыстыратын бетта V-ші бір өлшемді предикаттар қолданылады. Көп өлшемді предикаттар бар болса, онда олар сызықтық
және метрикалық болып бөлінеді. Мұндағы x инші нүктесі белгі кеңістігінің кез келген нүктесінің талдау объектілерінің бірі болып табылады. Көп өлшемді предикаттар одан да күрделі бөлінетін беттерді салуға мүмкіндік береді, бірақ олар іс жүзінде сирек қолданылады. Мысалы, ағаштардың қайта оқуға деген керемет қабілетін күшейтуіне байланысты. Бұдан әрі тек бір өлшемді предикаттар туралы айтатын боламыз. Шешуші ағашты құру. Кез келген іріктеу үшін бірде бір қателікке жол бермейтін шешуші ағаш салуға болатын көз жеткізу оңай. Тіпті қарапайым бір өлшемді предикаттармен әр жапырақта іріктеменің бір объектісіне тең келетін ағашты қалыптастыруға болады. Сірә бұл ағаш қайта оқытылады және жаңа деректерде жақсы сапаны көрсете алмайды. Оқу кезіндегі қателіктерге жол бермейтін барлық ағаштардың ішінен ең аз ағашты жапырақ саны бойынша табу міндетін қоюға болады. Бұл жағдайда ағаштың жалпылама қабілетке ие болатынына үміттенуге болады. Өкінішке орай, бұл міндет NP толық болады. Сондықтан біз аш көз ағаш салу алгоритмдерімен шектелуіміз керек. Біз бинарлық шешім ағашын салудың негізгі аш көздік алгоритмін сипаттаймыз. X барлық оқыту іріктемесінен бастайық және Q алдын ала берілген сапа функциялары тұрғысынан R және R1 және R2 екі бөлікке оның ең жақсы бөлінуін табамыз. G және T мәндерінің ең жақсы мәндерін тапқаннан кейін предикатты байланыстыру арқылы ағаштың түбірлік шыңын жасаймыз. Объектілер екі бөлікке бөлінеді. Бір бөлігі сол жақ ішкі ағашқа, басқалары оң жақтағыға түседі. Осы ішкі іріктеудің әрбірі үшін, түбір үшін бағыныңқы шыңдарды құрып, процедураны рекурсивті түрде қайталаймыз және олай одан әріде жалғастырамыз. Әрбір шыңында тоқтаудың кейбір шарты орындалмағанын тексереміз. Егер орындалса, рекурсияны тоқтатамыз және осы шыңды жапырақпен жариялаймыз. Ағаш салынған кезде әрбір жапыраққа сәйкес жауап қойылады. Жүктелуі бар жағдайда бұл жапырақтағы ең көп объектілер жататын класс немесе ықтималдық векторы болуы мүмкін. Мысалы, класс ықтималдылығы жапырақтағы оның объектілерінің үлесіне тең болуы мүмкін. Регрессия үшін бұл орташа мәні медиана немесе жапырақтағы мақсатты ауыспалы объектілерден басқа функция болуы мүмкін. Нақты функцияны таңдау бастапқы есептегі сапа функционалына байланысты. Шешім ағаштары жетіспейтін мәндерді өңдей алады. Кейбір объектілер үшін бір немесе бірнеше белгілердің мәні белгісіз болатын жағдайлар. Ол үшін төбесінде іріктеуді бөлшектеу ресімін жаңарту қажет. Бұл бірнеше жолмен жасалуы мүмкін. Ағаш салынғаннан кейін сіз оны қырқуға болады. Күрделілікті азайту және жалпылама қабілеттілікті артыру үшін кейбір шыңдарды алып тастау. Қырқудың бірнеше тәсілдері бар. Олар туралы төменде айтатын боламыз. Осылайша шешім ағашын құрудың нақты әдісі анықталады. Шыңдардағы предикаттар түрі мен ку сапа функционалы мен тоқтау критерийі мен жіберілген мәндерді өңдеу әдісі мен қырқу әдісі мен объектілердің салмағын ескеру мен категориялық белгілер мен жұмыс жасауға және тағылысқа байланысты әртүрлі кеңейтімдер болуы мүмкін. Төменде біз осы пункттердің әрқайсының нұсқаларын талқылаймыз. Ақпараттылық критерийлер. Ағашты құру кезінде сапа функцияларын орнату қажет. Оның негізінде іріктеменің әр қадамда бөлінуі жүзеге асырылады. R-M-ші арқылы осы қадамға бөлінген шыңға түскен объектілер жиынын, ал R-L және R-R арқылы берілген предикатқа сәйкес сол және оң жақтағы ішкі ағашқа түсетін объектілерді белгілейміз. Біз келесі функционалдарды пайдаланатын боламыз. Ол мына жерде келтірілген. Бұл жерде N-R-ден бұл R объектілер жиыны арасында мақсатты айнымалыны
үлестіру сапасын бағалайтын ақпаратты критерий. Мақсатты айнымалының әртүрлілігі аз болған сайын ақпараттылық критерийінің мәні аз болу керек және тиісінше біз оның мәнін азайтуға тырысамыз. Ку сапа функциялын бұл кезде біз барынша көбейтеміз. Жоғарыда талқыланғандай, әрбір жапырақты ағаш тұрақты нақты сан ықтималдық немесе класты береді. Осыған орай, әр объектілер жиынтығының сапасын, олардың мақсатты айнымалылары константа мен қаншалықты жақсы болжанып отырғандығын бағалауға болады. Ол мына жерде келтірілген. Мұнда L қандай да бір шығын функциясы. Одан әрі біз регрессия және жіктеу есептерінде қандай ақпараттық критерийлерді жиі қолданатынын талқылаймыз. Регрессия. Әдетте регрессияда шығындар функциясы ретінде ауытқу квадратын таңдаймыз. Бұл жағдайдағы ақпараттылық критерий түрі мынандай болады. Белгілі болғандай, бұл өрнекте минимум мақсатты айнымалының орташа мәнінде қол жеткізіледі. Демек, критерияны келесі түрде жазуға болады. Біз шыңның ақпараттылығы оның дисперсиясымен өлшенетінін аламыз. Мақсатты айнымалының шашырауы төмен болған сайын, соғылым шыңы жақсы. Әрине, L қатесінің басқа да функцияларын пайдалануға болады. Мысалы, абсолюттік ауытқуды таңдау кезінде біз медианадан орташа абсолютті ауытқуды критерий ретінде аламыз. Жіктеу. P қасыншы арқылы R шыңына түскен K класындағы объектілердің үлесін белгілейміз. Ол мына жерде келтірілген. K арқылы осы шыңға түскен объектілердің арасында ең көп өкілдері болған класты белгілейміз. Жіктеу қатесі. Қате индикаторын шығын функциясы ретінде қарастырайық. Ол мына жерде мына өрнек түрінде келтірген. Мұнда ең K танымал класы оңтайлы болжам болатынын көруге болады. Демек, критерий келесі қателердің үлесіне тең болады. Ол мына жерде келтірілген. Бұл критерий өте өрескел болып табылады. Өйткені P қасыншы жұлдызша тек бір класс жиілігін ескереді. Жини критерийі. Біз шыңында бір класс емес, барлық C және бұлардың қосынысы біргеттен кластарында үлестіруі бар жағдайды қарастырайық. Мұндай үлестірудің сапасын өлшеуге болады. Мысалы, Бриер критерийі көмегімен. Ол мына өрнек түрінде келтірілген. Пика кластарының үлесінен тұратын ықтималдықтың оңтайлы векторы екенін көрсетуге болады. C жұлдызшасыншы тең болады P-ға. Егер бұл ықтималдықтарды бастапқы ақпараттылық критерийіне қорса және бірқатар түрлендірулер жүргізілсе, онда біз Gini критерийін аламыз. Қорытындылай келе, бұл дәрісте шешуші ағаш дегеніміз не және оларды құрудың әдістері туралы және ақпараттылық критерий түсінігі туралы мәлімдеме айтылды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.